Бүгін мемлекеттік басқару академиясында магистратураға түсу үшін құжат қабылдау басталды. Бұл биылғы жылы үшінші рет іске асырылып отыр. Модульдік оқу жүйесі өз құзыретін арттырғысы келетін азаматтарға арналған. Конкурсқа мемлекеттік қызметкерлер мемлекет бюджет есебінен қаржыландырылатын ведомстволық бағынысты ұйымдардың өкілдері, квазимемлекеттік сектор мамандары және мәслихат депутаттары қатыса алады. Құжат қабылдау бүгіннен бастап 30 қарашаға дейін жалғасады. Қабылдау науқаны өзі 90-да өтеді. Екі кезеңнен тұрады. Бірінші кезең бұл аналитикалық эссені жазу, екіншісі сұхбаттасудан өту. Жалпы бұл жолы біз модульді оқытуды екі бағдарлама бойынша қабылдайтын боламыз. Біріншісі бұл мемлекеттік басқару және екіншісі өңірлік даму. Бірінші бағдарлама бойынша басшылық лауазымына кем дегенде 2 жыл еңбек өтілі болу шарт. Екінші бағдарлама бойынша кем дегенде 2 жыл еңбек өтілі болу шарт.